Исәмсіз Баулы телевинесі өз ішін башылай. Эфирда иоқташылар тапшыруы студияда Индира Сайфулина. Хұрмәтлі телевизор қараушылар, бүгін сіздің иқтибарға суғыш жүрі балалары қатирелерін тәқдим етебіз. Суғыш жүрі баласы деуге көз алдына сәлемегіне кейінген мұңсу қарашылы, сабыларға хас болмаған ұйшан езлі, норасы яки ешөсмір келіп баса. Суғыш һәм бола. Әлігі сөзлеріні бір нешікті енеше қойыпты, оңлап табылмай. Нешіккіне болмасын, 1941 елда башланған Бүйік Ватан соғышы, бүйік көп құрбаннар кетірген, олғына да түгіл көп мүкшілерінің бәхетлерін ұрлап, язмышларын өзгертіп, етемлік білән суарылған. Бұ шырны кешкен кішілер білән оралашқан сайын, хәтер сандықларында хатирелер яңыра. Мұңа қадар бір қойда, бір кімге сөйленмеген сірлер ашыла. Бұ елі бізнің түшірі түркімі, Баулы шәһәрінде ғұмір етуші, соғыш жүрі баласы Мүбәшірі апа Исаметовада қонақта болды. Біз келгенше Мәбәшірі апаның дұлқынлануы езіне шыққан еді. Шулай да фатырын бізеп тұрушы өз құллары білән ясаған құршақлары, бейлеген чешеклерін көрсетіп сүйлеген арада біраз тынышланды ол. Зол бүлмесінде ілініп тұрған зұр фатарәсімге көзі түшіп, анда өзінің еш яғы екенлігін әйтіп ауыр сулап қойды. Мәбәшірі апа Исаметова Башқұртстанның Туймазы районы Уязатамақ ауылында туған. Бүйік Ватан соғышы башланғанда аңа 8 еш бола. Соғыш башланғанда меңа 8 еш еш. Әнекәшке 6 яшыйы, сіңілге 19 күнейі сіңілімәді. Инәке 19 күннік бала көтеріп қалды, түттеге 11 яшыйы. Біз іш жәтім бір бала Инәкенің қалдық әтке соғышқа кеткенде. Пависка келді бетінді, пависка келгештің. Сіңілімінді шол неде бәлуде ята. Қазір бәлі ұқырына келді әтке, «Эй, қызым, кетен бетінді, кетен бетінді». Менің бетісімні де көрмейші қоласың бетінді деп шолай сөйлесе, сөйлесе. Бәлі ұзан опайны олды да, ішік түбіне шығып ұтырды. Тұшқа, тұшқа яқы ішік түбіне енді. «Эй, қызым, әне, шунасың әттегі сүңгілім ғы-ғы деп үндәшті. Мұна бетті, менімді кеткені біле бетті, отасы екені тоны бетті, мұна жыларға тұтынды». Шулай тұрып, бұғын етті де, әнеге қазір тұтып, әкірінгіне бешікке барды, апайны салды, салды да, бешікке салды да, әкірінгіне отылап, башын еп, сауылығыз балалар деп. Шығып кетті, онлар шуатлар келді, ұшыттырдылар. Әбу шекеріні әтті енді, тоже мен қызым дей, мен дей қойтқанның әнеде тілі әді, мені сіңа шекер деп, әттегі шекерді тазырайын. Мені орығына мұна шылайдақ шекер, екі бетімден өпті де құшақлар, шоу шекеріні берді. Ей, мен енді шоу шекеріні нетмәдім, тұтмадым, әтке қойтқаш, мені шай ішәрбіз деп, шоны деген бір жәп етенді біздің ауыл жерінде. Бір жәнің үстіне мүнгіріп қойдым, шүпірәт кәтіріп. Еш оны барып-барып қорайды дейін, барып қорай-қорай. Ол сорғайды, ана соң қақланды. Ошын ошағанымды, сұғырғанымды білмейім ол шекерінейінді. Біздің ауыл зұрыйы, 362 үйді. Шуларының ұшымнан ең бірінші бізнің кен соғышынан қойтқан Мақбұржан Абзай әткенің двайорныйы ең бірінші оңа павеске келді, оны алып кетті, оны ұзаттық. Орба білән, ол тұртып енді біз бала шағалар орбаның екі яғынан жиылып, ауылына шыққанша ұзата бардық. Ең мотория, көдіравы шешілі, открытқы көбіге енді, бүтін қуалық жылады. Ауылда бірер кіші қолды мекен ұзата шықмаған, ауылыны шыққанша ұзата бардық. Еш ол келіп бірәмнәп, ұжы біздің әткеге де шират жетті. Менің 5-ші елғы әтке, август
август айында нишенші шетлада екенін білмейм енді, август айында олдылар енді аны, как раз ен иген ұрған уақытларда. Онда тіге нені ауыл іші ирады кеттілер олар, біздің ауылдан ұлпай өнеге. И от білен, гармон білен ауылыны ұратып шығалар е. И біздің әтке енді нетіп орбадан секіріп түшіп, біз соғышқа кеткен шақта ауыл қопқаларын япмағыз, үйінің қопқаларын япмағыз. Менің балаларым бұлайда жәтім қалды, жәтім дейіп оларын қоқмағыз деп жырлады. Біз кетеміз ақыры бүгілмәлер арқылы, үстімдегі оқ күлмәгім кәпім болар ақыры деп, итак кәпім болды енді. Шулай тұрып, тұрмышының ашысы башланды. 1941 елінің август айы ұрып жиу вақыты, ер егітлер де, иратлар да соғышқа ұзатылған. Шулай тұрып, тұрмыш ашысы ауырлықлар башлана. Бүтін іш қотын қыз балалар жилкесінде қала. 6-7 ешлік балалар да колхоз ішіне үйрей башлай, екі үйді қалып хужабике ішлерін башқара. 8 ештен колхоз ішіне үйрей башладық. Ишумен де, деге 18 күндік қолған бала да менім істе болды. Гел, о, мен қорадым, мен де оны түтке енді 11 ешті ұғаш ол тоже колхоз ішінде үйірді. Мен үйде үйжестірілім бала қорылы менім істе болды. Урағыз күрет енді. Неге, инәке енді, үйде орын тапмағандыр енді. Бұтырды да әрлі белгі, біз енді ұлтырлы білен бізді тұрадыр егенде әрлі белгілерді де, күтігіні құрды да осы ерін енді кетті әніге үшке, ұлақ ұрырға. Неде бапайың де жықпайды, біне де сенады, неде су де, әнтеге енді бұтырқыда енді. Шыны қолдырды да соны, ұянғайсың де жыласа де, шыны қаптырысың да, мені елтірсің дейді. Әті мен аны неге бешік енді бешікті еқмайдыр енді салғаны енді бешікке тұптым да бұянды да ауызына қаптырдым да енді тегі сұңды олай-олай баштай жылады, сұңнан жыламады енді. Енді сұңы іші бітіргейсін тұқтады енді жылаудан құттамаған, шып қоған. Бір неде ерті ел барғамындыр, әйінәкені ұрақ ұрған жерді 7 километр е. Үш жерден үш су оғадыр ел, оны маның қырын әнеге барып жеткенше. Қазір әнеге жұққа кетті бұға енді деп әйләніп қарасам, опайым юқ. Эх, нешлерге де білмәдім, екі айлық бала бұла енді ол вақытта міне. Сіз басуға негізіңізіліп бардығыз енді? Әйі, баланы тартып енді бешіп білен, елтәм енді енәкеге, әнеге ошатырға енді емізірге. Нишлерге де білмәдім, қазір орбаны бешікні қолдырып егірдім мі, қолдырмай ше егірдім мі, пожалы бешікні тартып егіргәміндір, бұтанысы мен не. Қазір бұлайдан мейтан опайын еуғалттым, бешікні де еуғалтсам, нәрсе бұла деп, мұна нетіп ойлап олғанымды қатырлейін, мұна басыма келгенмі. Қолай егіра, бір километрлап өнеткен мін, түшіп қалған. Қазір қорым, тігілей қорым, бұлай қорым, яры бір кімде ең бір вақытыны, оқымдар білен, баба көріне, енді опай көріне. Шыл опайын сүйіндім, енді егіріп бардым, қорадым, еңметтем өлген болса қазір, өзімді өлем, енді инәке генер, сәдіп әйтірмін деймін, инәкенің бар қорап тұрған баласы шыл бетенді. Ярар басын қорасам, әйбәткіне ұқлап ета, ішен. Әйт сүйенді. Қазір барба тишік бетін ішлетірге де ек, шыбық-шабық да ек, елда бір нәрсе ек, кіші де ек. Теге ол яқта азырақ не еді. Теге бешікті орын бар еді, тишік түгілі. Сонда оны бұрып, салып, қазір егірді менде инәке антына. Қазір оныда бары жеткенше, бір елға бойында, енші бойында енді не бар еді. Құталар шуларын сындырып, қазір теге тишікке қойдым да, анеге үстін әміндеріні қойдым да, инәке янына барып жеттік, инәкеге бірнәрсе білдіртмәдім. Шул сүңел қазір тұры бафат болды енді, 62 яшында. Суғышқа ұзату, сұңғы тапқыр көрішулер үлкеннер ішінде, сабый балалар ішінде бек ауыр болған. Мүбәшірі апа әтесін сұңғы тапқыр көруін дә бүгінгідей көз алдыннан кешіре.
әткен алып кеткен үшін, инәкі еге әкімдір еткен әлі сәліқіні көрдім, алып кетмегеннер, неде Туймазының уары, не полигон, шу полигонда соғышқа үрәтелер дебінді еткен енді. Инәкі қазір бұл вақытта епі біздің бары ел, епі еген бары ел. Ипи пішірді де, сухари қатырды де, ярты қапшыққа тұтырды де. Шул бишік, тағы шул бишікке апайыны салып, оның алдына тегі ярты қапшық сухарыны бейліп, күтуіні қуғаш, күту білен тағы шығып кеттік. Ол сентәбір ойлары башланған енді. Неге Туймазыға барыра керек, Туймазы бізге 40 километр. Неге күн әләне ұзын түгіл, бітік кетезірек яқтыдан барып жетерге керек деп, инәкі дәрі тұқтап имізмәді де апайны. Мен қазір орбаны тарттым енді, инәкі шыл көнеге көкірегіне қысып, имізіп барды, отлап-отлап. Қазір Туймазыға бары жеттік жеткенде, ұры не енді, ұры қияш байыды бет енді. Мында түгілалар, тағы 10 километр паянеде Туймазының баянды полигон. Қазір шығанда үңгір-мүңгір болып жеткені енді, тігі проволкі біле ұратып алғаннар. Екі күн әжерінден, онда нешік мұна қырмызға ері шулай біттіні сияшыл кемден, біттіні сияшыл пилоткадан баяқларын дайынды деген мұнды керзуі етік. Кішкіралар салатылар ез, стрелей деп нетелер, кішкіралар деген нәрседен барып жеттік де, деге шебі қарқылы қорап тұрабыз енді. Біреу келді де, бізіні қуа башлады. Қазір инәке езмес ұрша біләдіре. Қазір шоңарға айтты да ұрша. Қазір жүдеті дегендір енді, мен бітәлі ұрша білмейм. Күтіп тұрдық, казармыға алып кетті. Онда ұзын-ұзын казармылар енді ұйықларға бір бәлі кегіне көміт безділер де. Әткені көрсетмәділер. Әткені тоң алдыңнан ғына, бір-екі сағат кегіне көрсетіп алдылар. Ешіл келерші, бізден ішік қойттық, қатырләмейм мұна. Шул жүйе келген жүйе қойтқан біздің енді, машина бейді ол уақытларды. Оннан, ярар, қойтқайштың, көп мәдір өткейштың, инәкенің енді түзімліге қолмады. Тағы сухари өйтті де, кептірді де, тағы маның ұныйы бір қатым білен. Мені ертіп тағы баланы жетек, әнетіп тартып тағы кеттік. Онда барған ек, ұрып алып кеткенлері е. Ну, бізге әйттілер енді неге, башкейленің атлығы бар дейіға әләкті деп. Бірінші мәртебе соғышқа кірген, қылышын сындырып шыққан, неге, ей, мені батарлар енді деп құрыққан енді. Яңадан екінші соғышқа кірген, екінші соғышқа кіргенде, қазір бұларыны олғанлар неге пілінға, окружинеге олғанлар немісілер. Олғанлар да, мұның отқанлар да оты еғіліп қалған, бұл өзі шуышып енді орман яғына келген. Келсе, қырыда окупта, ята біздің ауылныққы бір саяқ абызы білен. Бәй сәлік бұлар үшір ашқанлар, сөйнішкенлер енді. Қазір тауыштың жоқ, бір батушы да жоқ дейтіп, тұныш жатабыз деп, бұ үлер олдыңнанғына әнікәшке сөйләген. Әнікәш тағы жыламасынлар деп тағы бізге сөйләмбеген. Әнікәш де үлер олдыңнанғына түткеге сөйләген, түткеймеңе сөйләдім. Шу келіп, неге әткейінді, ей, кавхозник бет, отым өлді мекен, ішлей мекен, шушып кеткен бет оты яңына, кетме деген, саяқ абыз енді кетме. Неге, қағырыс оты яңына барып та жеткен, снайперлілер мі, снарат мі, ырғытқанлар мұңа, 3 метрға көтерілгендір тұзан, шу, неге, қолған енді, өлген енді шында. Бұйтан бұларын олғанлар көніп білінге,
Пленде, зледым, зледым, отанглы тапмадым, шықырзағына, шымдағына үлдейінді, деп әйткенінді. Суғышқа затып жіберу бір ауыр болса, өлі қабарлары кетірген қатларыны алу халық үшін тағында ауыр сынауға әуірілі. Анды қатлар қар йортқа дейерлік келген. 1941 елінің қышқы бір күнінде Мүбәшірі апалар ғойлесінде шетлетіп өтмеген ол күн. Сугуш вакытында енді, сугуш барған вакытта шулу 41-ші елны була бейтінді. Кышкен емішке ұтын яқы қаштын. Кышкені була. Ненің әткенің өлі қабар, өлді деген қабары язып, үш пішмақлы қот келді. Онда әткенің өлгенін язғанлары енді, язылған болған енді. Инаки қазір мұны ұқыды да, мен қазірас боздан шыққына келіп, башымны көтерген ем, әрміш бізнің боз қоршында ғынайды. Ұқыды да бұл, мұна дей, мені дей, мені дей, дұрт бала біле қалдырып дей, ұялмайшы дей. Нешік өліп ятасың, мен қуан еткенші, ұянғаншы сен ұян дейді да. Суғыш жырының ауыр мезгілерін ветеран шығыры юлларға салған, әйтерсіңлі бір шығырда бір ғұмыр юлы. Әйі, мен шағыр төгіл. 6 яштан етім қалған бір қыз бала, қыз баланың етімлікті көргенләрі ерегінде ұнытмаслық хестілер болып пысқап-пысқап ұт яна. Матур язлар жүткәжірлер кепкәші өріп, ерзік ялан тәпеден, оға шапрақларын қиған күбіт жәкен қалдық әти әниден. Әти ішен шақта біз ешейдік, тұрмыш ауырлығын сезмәдік, әти соғышқа кеткәш құш, өгей әни білен қалғаш, қоя барыға да білмәдік. Әни үлгеш, жылаған күз ешләрі келіп үлгіреді олмады, ояз күнді ешіп соққан күбіт кетлерімізге соғыш башлады. Мен үзәдім қызыл шешек, жүйдім кіл қорымына, менім ешілік тұры келді шуғы соғыш бақытына. 41-ші елні қоты соғыш барған шақта, 1-ші класқа ояқ отладым. Көп мейіллар өтсе де соғыш тұқтағанға фашистларға нәпірәт сапладым. Қоты қойғы басты сап етелім, ер егетлер кетті соғышқа. Қотым қызлар қолды башын еңіп, шызы елмей осы соғышқа. Ер егітлер кетті соғышқа, ауыл кейлерін жырлап, әқызлар ұзатып қалды құл яулықларын бұлға. Қатынлар ерлерін ұзатты, ашы көз еші қиып, әфашистлар қытырынып барды ер егітлеріні қырып өтіріп. Ер егітлер бағыда беріп кетті, ішен соғы қайтырғыз дейді. Соғыш қызларынан қатлар келді, ұлығыз, еріңіз бақат дейіп. Әті кетті бізге үзгі ниетті, екі бетіні өпті құшақлар. Мен қойтқанды қызым тіләді, шекер берді неға бір шақлар. Әне біз өлді соғышқа қазір, әті біз соғыштан қойтмады. Әті қойтқа шей ішер біз деген шекер, ұзақ тұрғаш кебі қоқланды. Әтінің қабірі қойдадыр белгісіз, дәуізәсім күнгендір өләндір, ұмтылмай күңілден бір қойшан ғазілсіз соғышта өлгендір. Бақшаларда үшкен шымырт ағашына сандуғашлар келіп сайрады, әттейгіз өлді дейіп язған үш пішмақлы қатты сұндық тіплерінде сарғайды. Бұл ол соғышының ашы қатиресін көп мұқ кестапларға язалар, көп мұттыл қалды аналар, көп мұйәттен қалды балалар. Қатирелер тирен дейіндес кібі күңілерді қаман оғалар, мүңерлеген ер егетлеріміздің соғыш қырларында ятып қалалар. Қызлар егітлерін күтті балалар қаталарын, тек әзлерігіне қойтты түрліше яраланын. Қатын қызлар әм балалар қалыштырды ират үшілерін, 8 ештен қарт әбілер білен қақыз қызларында үшіледік. 13 ештен қатлар жүттім, жүк мәсәне бұйларым, бүкенде қасып бейләбім қатларының дұғаларын. Біз соғышқа бармасақта көп көрдік нұржаларын, жылы-жылы ұқи еді қызайның бұғаларын. Мал ашаған, ешіл өлен, ризық болды кіші ашында, көп мұқасырат, көп мұсағыш болды, етім қалған қатын башында, кіші башында енді. Өлен ашылары да бет бізін саплап қалды, шірік бәрәңгі де болды дефицит. Ола бұлта білен, ұзақ епелерін
шуларны ошап алдык бугай кеш. Кышын яуган карлар йомшак иде, түбәләрне китә-китә кар иеп, язга чыккач сыйына башлый идек, безгә ашарга үлән бар диеп. Сугыш елларында кышлар салкын килде, ошы җилләр исеп урарлы, сугыш кырларыннан ашып килгән ош бүреләр басты урманны. Кояш байгач бүреләрдән куркып, күршеләргә аяк басмадык, әзмәс калган сарык тавыкларны өй ишенә кертеп сакладык. Ә бүреләр үзенекен итте, һәр сарайдан сарык югалды, әтемнәрен урамнарга йөреп, тәрәзәне тырмап улады. Атлар урынына калды карт бабайлар, дилбегәне тотты яшьләрләр. Бер таякка тәпеш бәйләп, иген сукты каты суыктан. Хәзер инде барып сыкланамын, гөрләп үскән бызай арышка. 4 ел буена ничек түзде микән халык, шундый каты башы сагышка. Шигырьләргә язып бетереп булмый, халыкның күргәннәрен, юкә кайрысын кайрып шабата үргәннәрен. Уйлар-уйлар инде ничә еллар, йөрәкләрдән чыкмый яралар. Нише ел үтсә дә сугыш туктаганга, һәйкәлдәге мәңге сүнмәс ут шикелле күңелләрдә һаман яналар. Гомер шишмәләре шулай бага, ишығар алар төрлечә, кызай безгә биргән гомерләрне яшигәле туганнар, кайгы-хәсрәт күрмичә, кызайга шөкер итеп. В ООО и БК Плюс требуются съемщики-укладчики, сортировщики керамических изделий, обжигальщики изделий строительной керамики, слесарь-ремонтник, механик, электрослесарь, инженер-наладчик КПИА, главный технолог, инженер-технолог. Обращаться по адресу: город Октябрьский, улица Кувыкина, дом 63, телефон 8-347-67-430-38-427-67. Для работы на предприятии «Татнефтькабель» требуются уборщицы. График работы 5 на 2 по 8 часов. Официальное трудоустройство. Телефон 8-960-064-77-01. В ООО «Уралстройнефть» требуется делопроизводитель. Вахтовый метод. Телефон 8-917-289-71-13. Платишь за связь больше 300 рублей в месяц. Пора сменить курс. Новый тариф «Все хорошо» с безлимитным интернетом и 1000 минут на звонки всего за 6,5 рублей в день. Закажи сим-карту на сайте start.litai.ru. ПАО «Тателеком». Город Казань. ОГРН 103-163-021-31-20. Чаклар исеме төшеде, кузгата йөрәген ярасы. Тормышының нужасы
Шақлар ирақта қалдылар, юғынды біз тортқан арбалар. Шол ұзыған күнерге Құрметлі телевизор қараушылар, бүгінгі мінеш олар, сізден де қызықлы шәхісілер, матур ғам сәйір тұйылған қәлілер қақында шолтыратулар күтіп қалабыз. Әмін сіздің білен соғылашам, бәйрем күннәрігіз көңілі өтсін.